Бүгін 2018 жылдың Қазақстан аруы анықталды. 16 жасар атыраулық бойжеткен Альфия Ерсайын сұлулар байқауының жеңімпазы атанды. Осылайша алтын тәж иесі бірқатар жарнамалық келісім шартқа және әлем аруында ел намысын қорғау мүмкіндігіне ие болды. Ал 3 миллион теңге ақшалай сыйлығын қайырымдылыққа жұмсамақ. Әдетте жаңа жыл мерекесінде өтетін бұл байқаудың финалы биыл алғаш рет наурыз айында ұйымдастырылды. Айта кетейік, сайыс соңында Альфиямен бірге тағы 4 қатысушы өнер көрсетті. Олар 18 жастағы алматылық Сабина Әзімбаева, астаналық 19 жастағы Маймуна Күлкешева мен қарағандылық Екатерина Дворецкая және семейлік 17 жасар Динара Баймұратова. Жеңіске жеткенме өте қуаныштымын. Мен осы жеңіс үшін талпындым, өзіме мақсат қойдым және сол мақсатыма жеттім. Ең алдымен Алланың арқасында, сонымен қатар осыдан кейін ата-анамның арқасында мен осы жеңіске жеттім деп ойлаймын. Әрине, Мира байқауына бару мен үшін өте үлкен мүмкіндік, сонымен қатар бұл жауапкершілікті талап етеді. Қазақстанды Мисс Мирада өте жоғары деңгейде көрсетемін деген ойдамын.